У дыбысы дауыссыз дыбыстан соң және сөз басында дауыссыздан бұрын келгенде дауысты болады. Мысалы, су, улы. У дыбысы дауысты. Бу, су, ту, жусан, шумақ. Дауыссыз. Тау, қауын, тауық, уық, ауа, ау. У дыбысының дауысты болуы. У дыбысы дауысты да, дауыссыз да болады. Дауыссыз дыбыстан кейін және сөздің басында дауыссыз дыбыстан бұрын келген у дыбысы дауысты болады. Мысалы, ту, шулы, нулы, қуаныш, қулық, тасу, бағу, уқалау, умаждау, ушықты, уралау, улы. Дауысты у дыбысы сөздің басында келсе, жеке буын құрайды. Мысалы, уқалау, умаждау, ушықты, уралау, улы. У дыбысының дауыссыз болатыны. У дыбысы дауыссыз да, дауысты да болады. Мысалы, уайым, шулы, қауын, қулық, сәуір, оқу, ауыл, қару, бесеу, елу. Дауыстыдан соң келген у дыбысы дауыссыз болады. Мысалы, екеу, қоңырау, бауырсақ, сауысқан, қауын, дәуіт, егеу. Сөздің басында дауыстыдан бұрын келген у дыбысы дауыссыз болады. Мысалы, уыстау, уақыт, уыз, уылдырық, уілдеу, уәде. У дыбысының жуан болып келуі. Дауыссыз дыбыстан соң, мысалы, су сөзінде және сөздің басында дауыссыздан бұрын келгенде, мысалы, улы деген сөзде у дыбысы дауысты болады. Дауысты у дыбысы бірде жуан, бірде жіңішке айтылады. Мысалы, тасу, тесу, қасу, кесу, қору, көру, бару, беру, ұру, үру, тұру, түру, қону, көну. Сөздегі дауысты дыбыстар жуан болса, дауысты у дыбысы да жуан болып айтылады. Мысалы, сусын, қуат, жазушы, оқушы, қурай, шуда, бура, жусан. Жіңішке болып келуі. У дыбысы дауыссыз дыбыстан соң, мысалы, сурет сөзінде және сөз басында дауыссыздан бұрын келгенде, мысалы, улы деген сөзде дауысты болады. Дауысты у дыбысы бірде жіңішке, бірде жуан болып айтылады. Мысалы, тесу, тасу, кесу, қасу, көру, қору, беру, бару, үру, ұру, Түру, тұру, көну, қону. Сөздегі дауысты дыбыстар жіңішке болса, у дыбысы да жіңішке болып айтылады. Мысалы, сурет, куәлік, жүгіру, күлу, біреу, кесу, шешу, өсіру, дәуір, Дәуіт.